білгім келіп тұр. Күйдірер сөзлерім жырданымды, жазалмай халекпен қосықларымды, қанатым кептіргіл ызғарларыңды, жүрегім нелерді айтқан келіп тұр. Сыйқырлы сөзлерім тіліме көшпес, яки қолам тадай пысқымас өшпес. Қалемім топырлау өңменді теспес, артыма бұл жолдан қайтқым келіп тұр. Таулардың артында қосық ел аты, көллерге айланбас кеулім көл аты, ұшпаға хәлсізлеу йошым қанаты, лағы қайларға кеткім келіп тұр. Түнлерден ұйқысыз кеулім не сезер, төрт қатар бірікпей жүректі езер, сөзіме керектей тайнапыр нәзер, қылдай көпірлерден өткім келіп тұр. Дебдуым сөзлерде жалын болса кен, паруазын қосығым бәлен қылса кен, мың кеуіл ғұбарын жұлып алса кен, мен де арманыма жеткім келіп тұр. Досларым жоғымда мені жоқласа, сөзімді жөплесе, мені жақласа, айтып қосығымды киттай мақтаса, қуанып, жарылып кеткім келіп тұр. Ауазым алысқа жетпей атырма, қонып кеуіллерге сөзім татырма, яки уарсақы гәп сөзім сапырма, сөздердің тілсімін білгім келіп тұр. Бүркіттей қанатым жайсам әлемге, Тәңірім өткірлік берсе қалемге, сүңгісем умманға, кетсем тереңге, қосық шайыр жаны дегім келіп тұр. Абат Крамов, 10 апрель 2021 жыл. Гүлчехра Аблакимова оқыды.